ма кімнің есінде тілектің үміткері бар екен? Айсұлу, о, біледі екен. Тілек, әйтеуір өзің ұмытып қалған жоқсың ба? Кел ортаға, келе ғой, келе ғой, асығыз. Тілектің асығатындай ақ бар. Өйткені ортаға осымен 4 рет па шығу керек едіңіздер, е? Айсұлу да эфир сыртында күтет-күтет, бірақ өкінішке орай уақыт жетпей қалады. Біздің қатысушылардың мына жерге бір жаңағы қосалқы тақырыптары пайда болып кетеді. Соның кесірінен шыға алмай қалып жүрдіңіздер. Кездесулер болып жатыр ма? Иә, болып жатыр. Барлығы жақсы ма? Жақсы, иә. Айсұлу қандай қыз екен? Жақсы, әдемі, тәрбиелі, нәзік. Барлық қызға тән қасиетін барлығы бар. Ұнап жатыр ма саған? Иә. Ең бастысы сол. Онда Айсұлуды шақырайық, және бірге әңгімелесейік. Келіңіз. Сәлеметсіз бе, Айсұлу, қош келдіңіз. Қош көрдім. Қалыңыз қалай, жақсы ма бәрі? Жақсы, шүкір. Бір амандасуларыңыз сәл суықтау ма? Айсұлудың айтары бар сияқты меніңше. Бітегендеше бір үлкен әңгіме басталайын деп жатқан шығар. Видеоларыңыз бар екен, кездесулеріңіз қалай өткенін бір көріп Бірнеше кездесу болған сияқты? Е, бізде 3-4 кездесу болды, қателеспесем. Жақсы. Айсұлудың бірақ көңіл күйінен шықпаған сияқтысың ғой. Мүмкін, иә, бірақ өзінен тыңдап көрген дұрыс сияқты алдымен. Айта беріңіз, Айсұлу, қорықпай ашығынан. Бір апта оқып, тілекпен көрмегелі, сөйлеспегелі. Білмеймін, қайда екенін, Майраға барып, может, өзгеріп кетті ма, қыз. Қайда барып? Майраға гүл апарғаннан кейін тілек өзгеріп кетті. Майра жылаған күні айтпақшы тілек гүл шоқтарымен барып көңілін сұрап еді деген бе еді, иә, қалай? Біз айтпақшы сол ақпаратты бір өткізіп жібердік па? Негіз айтылды ғой эфирде, иә? Ол жағы айтылмаған негіз. Жоқ, айтылды, менің есімде. Майраның өзі ма, кім айтты, иә, тілек маған жаңағыдай. Майраның өзі айтты, тілек гүл шоқтарымен келіп, сенің көңілің қалай болып жатыр деп жылаған күні келіп сұрастырып келіп еді деді. Бірақ бұл ақпаратты былай өткізіп жібердік. Иә, ортада болғанда айттым ғой, тілек жаңағыдай гүлімен маған келіп, үй жаққа келіп, көңіл күйімді көтеріп, жаңағыдай қал жағдайым сұрап келіп кеткен болатын. Бірақ одан деп ойламаймын енді тілектің өзгеріп жүргені, мүмкін Айсұлудың өзіңізге де байланысты. Бұл жерде ешқандай өзгеріс жоқ. Мен баяғы сол қалпымын. Бір апта бойы көрісіп кетті дейді ғой. Жоқ, осы 2 күннің алдында ғана кездестік қой, жұма күні. Жұма күні жолық кофе ішкенбіз, жолыққан жоқпыз. Мен қай күн жолыққаныңызды білемін. Жұма күні емес па? Екеуміз жолық кофе ішіп. Жұма күні емес. Біз среда ма? Жоқ, четверг күні жолықтық. Еще біз 10 ақметті отырдық, дұрыс па? Ол кезде мен сізге сұрақ қойдым. Сіздің үміткеріңіз бар ма деп, дұрыс па? Сұрақ қойдым. Жоқ, негізі араларыңыз бар болса. Үміткеріңізден бөлек, білмеймін. Мына жақта бір-біріне махаббат ашылды ма, мен түсінбеймін. Жоқ, бұл жерде ше. Жоқ болады. Мен всегда мен үміткермін ғой, енді өз таңдады, мен қалдым, дұрыс па? Мен как всегда мен жаза бермеймін ғой. Негізі үміткер мен емес, бұл кісі маған үміткер еді дейсіз. Иә, сіз тұрмын, бұл жерде иә, негізі мен всегда мен жаза беремін да, неге мен жазамын? Неге өзі жазбайды? Неге өзі іздемейді деген сияқты ғой. Мысалға, бәлкім менің көңілім түсіп жатқан шығар дейсіз ғой. Неге маған гүл шоқтарымен келмейді де, ал Майра жылап қалса, бірден гүлін сатып алып, жүгіріп барады дейсіз ғой. Жоқ, негізі бұл жерін түсіндіріп айта кетейінші. Бізде кездесу болды, барлығы күшті болған, жақсы әңгіме болды. Біз мысалсында үйге қайтқан кезімде де Айсұлуға өзім хабарласам. И одан сырт мен эфирден кейін жұмыс жасаймын ғой қосымша. Түсіндіріп айтып қойған, барлығын түсінген. Білмеймін енді кеп мұнда маған неге ренжіп отқанын, білмеймін не үшін. Мен бұл жерде ешқандай не жоқ. Өйткені Майра мен досым, құрметтеймін, сыйлаймын. Досымен негізі, бірақ негізі досымен, бірақ енді еркек адам басы әйел адамға түнде гүл апарып бермейді ғой жайдан жай. Түн дегенде
түндеген мен жалғыз жүрген жоқпын бауырым бұл жерде. Жанымда досым болған. Досым екеміз барып. Сен сол кезде жағдайды білмейсің бауырым, соны бір қарап алып сөйлесіп қой. Ештеңе өзгертпейді ғой, қасында дос, жалғыз. Бізде бұл жерде барлығымыз бір отбасының адамы сияқтымыз ғой. Сен уақытыңды бөліп, мүмкін сен Майраға деген сезімің бар шығар. Енді қарашы мысалы. Дәл қазір ше? Жаңадан келген қатысушы. Жоқ, түсінбей отыр ғой, алдыңғы біздің эфирде не болғанын ше, Майра қандай ауыр сөздер кеткенін мысалсында. Енді дегенмен қандай ауыр сөздер кетсе де, мысалға Тұрар үшін бір түрлі қыз жігіт баласының гүлі алып, қыздың үй жағына барғаны. Жоқ, білмеймін мен. Осында отқан барлық қызға да мен солай істейтін едім. Аха, онда былай сұрайық. Алдыңғы эфирде жылаған қыздардың қатарында кім бар? Меруерт, сен бір жылап қалған едің, я алдыңғы эфирде Бексұлтан мен ортада отырған кезде қатты жылады. Я алдыңғы эфирде. Сол кезде Тілек саған гүлшоқтарын алып келді ме үй жағыңа? Гүлшоқтарын алып келмек тұр ма, қалымды да сұраған жоқ. Аха, сұрамапсың. Сәния, сен де жылаған эфирларың талай болды. Тілек келді ме гүлмен? Жоқ, ешқашан. Келген жоқ. Я, сосын кім бар еді? Жылаған аяулым, аяулым, мен мысалға көбіне аяулым жылап қалады бізде. Аяулым, Тілек гүлшоқтарын алып келді ме сенің үй жағыңа? Жоқ, Камила ханым, бұл жерде біз... Жоқ, ондай болған емес. Болған емес е? Қараш мысалға? Біз Майра екеміз, дос біз да, жақсы араласамыз. Басқаны ештеңе жоқ бізде. Камила ханым, анон алында Тілек енді сол келген кезде айтқан едіні, Айсұлуды кездесуге шақырам, бірақ Айсұлу өзі жеке шыққысы келмейді менімен кездесуге деп шақ. Иә, содан кейін Айсұлудан сұрағым келіп тұр. Содан кейін жан бізде мындай ортада мындай жағдай болбайды ғой, Айсұлу. Мына жеріңіз енді өтірік болып кетті. Жоқ, бізде мынадай жағдай болды ғой, алдында Райса деген қыз болды да. И бірінші Айсұлу, иә, Айсұлу екеуміз кескені ұялама білмеймін, намыстана ма білмеймін. И қасына Райсаны қосып айтады да, үшеуміз бірге жолықсақ деген сияқты әңгіме айтады да, мен түсінбедім ол кезде. Не үшін олай айтып жатқанын ше? Или менің бір жерім келіспей ма, ұнамай ма білмеймін, соны ашқан. Қай кезде айтты? Жоқ, мен оны Райсадан естідім ғой алдындағы жағдайды. Қай кезде? Мен Райсамен сөйлеспегелі сізге переписканы көрсете аламын. Соңғы рет тастағанмын. Мен сізге переписканы жібердім, сол Райса жазған маған сізге. И потом кезде блокқа салып тастағанын көрсетті. Ол жағдайды негізі ол кім Оралбектен сұрасаң да айтады, сен жазасың деп айтты ғой. Мен переписканы қазір шығарайықшы онда, кім бірінші жазатын. Раисаны неге боғаттадыңыз? Маған жаза береді да, таныстық тоқтай ма, таныстық тоқтай ма деп. Маған как всегда сөйтіп жазады да. Оралбекті айтты маған, бұл өтірік деп айтты деді маған. Бағдарламаны өтірік деп айтты деді маған. Оралбек Раисаға сөйтіп айтты дейді ма? Сөйтіп айтқан, сөйтіп менің перепискасы бар. Раиса сөйтіп жаза маған, өтірік деп айтып жатыр деп айтты маған. Сосын мен кісіге жібердім, наразы деп жазып жатыр. Айтыңызшы Оралбекке деп айттым ғой. Жоқ, маған өтірік деп. Сен Оралбекке айттың ба? Жоқ, Оралбек екеуміз сөйлескенбіз, бірақ ол жағдай ортаға келгеннен кейін барып ашылып отыр ғой. Жоқ, мен сізге жаздым ғой, дұрыс па? Мен переписканы жібердім. Оралбекке айтыңызшы деп. Вот енді. Так, мен жайым біз одан кейін біз кездескен емес. Айтып өтейін, бірінші жағдайдан маған деген Тілек Райса жазған болатын сол кезде, типа перепискіні, типа көрсетті маған. Переписка емес, звонокпен ба? Сен Тілекті таппай жүрсің, саған Тілек керек, төртеме шығайықшы, ұяламын деп айтқан боласың. Екіншісінде алдында сол. Мен не өтірік айтып отырсың мына жерде? Мен переписканы давай көрсетейін. Қайтадан қайталашы. Жоқ, типа Райса бар ғой. Райса деген менің үміткерім болады, бәріңіз білесіздер. Психиатрға кәдімгідей сертификат саламын келетін болған, сол жерде кішкене үндемей салдым. Сол кезде маған Райса келіп айтатын, Оралбек, мындай маған кім жазып жатыр дейді. Атың кім? Айсұлу. Айсұлу, вот Тілекті таппай жүрмін, Тілекпен кездесейікші дейді да. Типа төртеуміз бір жерге, айтамын дұрыс емес қой деген сияқты темін айтамын. Ол Райсаның өзі бір сценарий бар, қудырып жүрген, мен оны түсінбедім. Осы эфирден кейін мен сізге Райсаның жазған перепискасын мен сізге дәлелдеп беремін. Без проблем, мен көрген болатын бәрін. Жарайды, болды осы сөз. Былай жасайықшы, мен түсініп жатқан жоқпын әңгіменің қайда бара жатқан. Райсаны үнемі кездесуге алып шығады деген келіп тұр ма? Негізі ортаға тықпалайды ғой. Райсаны? Иә. Неше рет кездескен кезде неше рет қастарыңызда Райса болды? Біз еще кездескен емес бірге. Мүлдем болған жоқ па? Негізінде кездеспекші болған екен, кинотеатрға бірге барсақ деген сияқты. И Райсаның тарапынан да сондай жағдай болған ғой. Мен соның қарсы болдым. Не үшін мен басқа ортаға адамды кіргізіп сөйлесеміз, лучше одан да екеуміз өзіміз сөйлесе керек деген. Және екеуіңіз содан кейін барып кездескен жеке кездесіп жүрдіңіздер. Мен алдыңғы эфирде де айтқанмын, басқалар үшін де төлегім келмейді деген сияқты. И содан кейін кескеміз, бізде бәрі жақсы болған негізі. Райса неге Тілек туралы сұрай береді мысалы? Таныстық тоқтай ма, тоқтай ма деп. Сіз өзіңіз сұрадыңыз ба? Тоқтаған жағдайда саған не пайда деген сияқты? Неге сұрайсың ол жағын? Аха, не дейді?
Енді бәлкім көзі тілекке түсіп жүрмей білмеймін. Ал? Оған жауап берген жоқ. Жауап берген жоқ. Және мына жерде мен номерімді рұқсатсыз береді да, ол қызға ше. Кішкен дұрыс емес деп ойлаймын мен. Сенің номеріңді Раисаға берген ба? Және Раиса саған хабарласты ма? Иә, хабарласты. Айсұлу сізге хабарласа алмай отыр екен, осылай бәріміз жолықсақ, шай ішсек бірге деп сөйтіп сондай әңгімелерді айтты. Мен соны түсінбей қалдым. Мен соның көңілін ойладым да, жарайды дегендей қылдым. И содан кейін мен Айсұлуға хабарласам, Айсұлу сен солай деп айттың ба десем, жоқ, мен олай ештеңе айтқан жоқпын деп, ол өз ойынан шығарып отыр деп отыр. Сонда Раиса сенің номеріңді алып алады, Айсұлудан және саған жазады. Бірге шай ішейік, Айсұлу сені таппай жүр дейді. Қызық екен, неге үйтіп жүр екен? Камила ханым, не айтайыншы, менің ойымша Раиса білеміз келіп, біраз нәрселер ойнатып, біраз андай миға қонымсыз нәрселер істеді ғой. И сыртта менде естуім бар, тілек барлығы кездесуге, Орал Бекшет жағасын айтқан, кездесейік деген сияқты. Бәлкім Раисаның тілекке деген көңілі бар, сол үшін бірге кездескісі келді деп ойлаймын. Иә, сондай. Айсұлу келісіп отқан сияқты, сіз де байқадыңыз ба? Көбісі тілектен сұрайды, таныстықтай ма, таныстықтай ма деп сізді сұрай береді. Өзіңіз айтатын. Демек, мысалға таныстық тоқтап қалатын жағдай болса, Раиса үміткер болып келу әбден мүмкін деген күдігіңіз бар ғой. Қызық екен. Бірақ мысалға оған Айсұлудың кінәсі емес қой, мысалға тілек былай ойлап жүрді. Айсұлу менімен жеке кездескісі келмейді, ортаға Раисаны алып шыққысы келеді деп. Енді қара анықталып отыр, басқаша екен ғой. Көбінесе сұрайды да, тілек жақсы бала. Андай айта береді, жақсы бала екен, сыртта әдемі екен, маған менің типажымдағы деп айтады. Мен қалай мен сол кезде. Енді мен айтқым келіп тұрды, сізге келіп тілекке неге ренішіңізді білдіріп отырсыз, мен түсініп отқан жоқпын. Ренішсеңіз Раисаға ренішіңіз. Дұрыс айтасың, иә? Сіз мына жерде келіп, мінезіңіз көрсетіп отқаныңыз маған ұнап отқан жоқ. Сыртта Раисамен ақыры сөйлеседі екенсіздер, типа подруга болып жүр екенсіздер ғой, неге айтпайсыз оған? Жоқ, сен айтпа, тілек қайта-қайта олай. Мен қызғанып тұрмын деп айтыңыз. Түсінбесе мен не қыладым? Түсінбейді ғой, мен уже қанша рет айттым ғой. Неге подруга болып араласасыз? Мен онымен араласпағалы уже біраз болып қалды. Алдыңғы эфирмен шықтым ғой. Мен содан кейін әпше араласқан емеспін, жазған да емеспін оған. Камила ханым, переписка тұр. Бірақ Айсұлуға осы ренішіңізді айттыңыз ба? Раисаға ма? Раисаға, кешірім өтінемін. Раисаға айттым, иә. Маған ұнамайды. иә. Ол кәдімгідей менің танысып жүрген қатысушым деген сияқты. Негізі тілекке жазғанын білесіз бе? Маған ол перепискан жібердім ғой сізге. Мен Оралбекте номер жоқ екен деген перепискан сізге жібергем. Оралбекте тілектің номер жоқ екен деді. Мен оны білмеймін ештеңкені. Ей, ладно дедім да, мен жібердім. Ол тілек, ол Оралбек алдап алып тұрмасам. Иә. Сөйтіп алдап алып жазып тұр ғой. Камила ханым, мен осы жерде Айсұлуға сұрақ қойғым келіп тұр. Айсұлу, сіз соны Раисадан естідіңіз, что Раисаның көңілі бар екен. Бірақ сіз өзіңізді сыйлайтын қыз болсаңыз, неге сол жерде естіген сәттен бастап неге танысты тоқтатпадыңыз? Неге сіз тілекпен кездестіңіз? Әрімен қарай жалғастырып қазіргі кезге дейін отырсыз. Кеше эфирден кейін 10 ақ минут кездестіңіз. Бірақ сол кез неге шықтыңыз? Сіз айтпадыңыз тілек. Осы жерде кездестік қой біз. Лучше танысты тоқтата салу керек еді, Раисаның көңілі бар екенін білген кезде. Уже тілектің де сізге суық қарым-қатынасын байқадыңыз ғой, өзіңіз жаңа сөзіңізге қарасам. Сенің тілектің де Раисаға деген бір көңілі бар деген күдігіңіз бар ма? Ондай емес. Енді жаңа Айсұлу айтты, иә, Раисадан тілекке де көңілі бар екенін естіді. Плюс еще тілектің Айсұлуға деген көзқарасы ондай қатты жылы емес екенін тоқтата салмадыңыз деген ғой. Бұл алдыңғы біз эфирге шықпай тұрып, біз жаңа тілек айтты ғой, маған жіберді ғой. Раиса жазып жатыр деген сияқты. Мен сол кезде сізге переписка жаздым. Мен эфирге бармай ақ қояйын, сіз өзіңіз тоқтата салыңыз деп айтқан болатынмын перепискада. Ол переписканы қайтадан оқыса оқиық, қазір шығарып. Мен сол кезде айттым, эфирге бармай ақ қояйын, алдыңғы шықпай тұрған эфир бар ғой. Алдың эфирге шықпадым ғой мен. Біраз болды ғой шықпай. Сол кезде айтқан болатынмын, өзіңіз таныстық тоқтата салыңыз, мен барып әуре болмай ақ қояйын. Онсыз да бізде ара қатынас болып жатқан жоқ, дұрыс сөйлесу болып жатқан жоқ дедім. Сөйтсем одан кейін эфир жалғасып кетті, бізді таныстық, одан кейін сол күйі жоқ болып кетті ғой. Мен осы жерде қыздарды түсінбей отырмын да, бір бірімен дос болады да, и бір бірінің жігітіне деген көңілін аудату үшін неше түрлі қадамдар жасайды. Неге бұндай болған? Мүлдем түсінбейтін несі бар, мысалы көз алдарыңдарда болып жатыр ғой неше түрлі мысалдар. Махаббат бар жерде достық жоқ деп ойлаймын мен негізі. Махаббат үшін күресу керек, қанша дос болсаң да, қанша сенің жан құрбың болса да махаббат үшін күресу керек негізі. Бірақ
өзінің подругасының жігітімен жүрген бұл жерде дұрыс па? Өзі дос болып тұрып, қалай жігітімен жүре алады? Өзінің подругасының жігітімен. Егер махаббат болатын болса, мүмкін дұрыс шығар. Дұрыс негіз, махаббат үшін күресу керек деп ойлаймын. А сен үшін ол жақсы ма? Нормалды ма? Бұлай? Қабылдауыңға? Сенің подругаңның жігіті, сенің жігітің болса да. Негізі нормалды, е? Нормальный ма деген сұрақтың өзі нормальный емес қой былайша. Камила ханым, я. Сен үшін не нормальный, мен түсінген жоқпын. Нені нормальный деп отырсың? Өзінің жігітінің досына, өзінің досының жігітіне көз салуы. Жақсы, нормальный қараймын деп отыр. Көз қарасы жақсы дейді. Жоқ, достықта келген кезде, дос мысалы екі подруга болады ғой, сол кезде сұрақ қойып жатсың ғой, енді екі подруганың арасында деген сияқты. Егер де мен бір адамды жақсы көріп қалатын болсам, егер де таңдау болатын болса, әрине мен жігітімді таңдаймын мысалға. Сол сияқты ғой. Ал егер құрбыңның жігітін жақсы көріп қалсаңшы, құлай сүйсең? Таңдаймын. Жігітін? Онда неге Аминаға ренжідім? Сол мына жерде мүлдем логикаға сыймайтын әңгімелер болып жатыр Диана тарапынан. Мен айтып жүрсеңші. Тоқта, Диана, рас па? Солай ма сонда? Егер де мен жан құрбыңның жігіті саған қатты ұнап қалды. Оның да кетер емес екенін кәдімгідей сезіп жүрсің. Сол кезде құрбыңды сырып тастайсың да. Сол жігітпен қарым қатынас құрып кетесің ба? Иә, біз таныстық алаңына келгеннен кейін маған махаббат маңызды достықтан қарағанда. Ондай ойда болсаң, Аминадан бұндай күтпедім, ойбай, құрбым, қалайша деген сөздерді не үшін айттың ендеше? Ұстанымың сондай болса. Байдыңш, мен Аминаға бір таныста жүрген үшін ренжігі жоқ алдында айттым ғой. Просто үсінді тастағаны маған просто обидна болды да болды. Ал махаббат үшін күрескен кезде ол көп затты, ойбай, қойып таста болды деп әбіше деді, қайна енді отыр ғой. Сіз нәтижесін қайтесің, бірақ ол махаббат үшін дәл сен секілді бір арсықылыққа барса да істеп жатыр ғой, махаббат үшін күресіп жатыр. Диана, енді бұл жерде жоқ, бүйтіп айтайыншы, бұл жерде енді мысал келтіріп тұр ғой, бірақ Амина достықты таңдап кетіп, махаббат достықты қойып қойып, махаббат таңдаған жоқ қой. Біздің арамызда негізі кикілжің олжас келмей жатып болған. И менде де сондай ұстаным бар. Егер де маған ертең жігіт пен Амина жайлы таңдап қоятын болса, мен әрине махаббатымды таңдаймын достықтан қарағанда. Онда сен ешкімге өкпелеме. Бүйтіп тоныңды отқа жақпай ешқандай. Сен өзіңнің ұстанымың сонда екен, бірақ бастаның ұстанымына қарсы шықпа онда ол. Мен Дианаға айта салайыншы, Диана айтып отыр ғой, біз таныстық алаңында отырық, сондықтан мен махаббатты таңдаймын деген бұл жай ғана сылтау жаным. Сен сыртта да осы тірліктеріңді істейтінің айдан анық, сен ешқандай достыққа да бір махаббатқа да серьезно қарай алмайтын, екеуіне де сені кішкене лайықтырақ көре алмаймын, ренжімеш. Просто сендерде женская солидарность деген жоқ и все. Қызық, мен түсінген жоқпын, Диана, сенің логикаң. Мысалы, жаңағы басқаның әйелін тартып алу, күйін тартып алу дейтін қақтан шығады десе, осындайлардан шығады. Басында махаббат деп еленбейді да бұл нәрсе, бара-бара бұл кәдімгі нәпсіқұмарлыққа барады да, біреудің күйін тартып алудан, біреудің әйелін тартып алудан тайынбайтын бір қоғамды құртып жіберетін жастар міне. Жастар деп мен де жүрмін, сол жастардың ішінде. Бірақ адамы соның бір мысалы. Жоқ, енді Диана дәл сондай деп айтып жатқан жоқ. Енді бірақ негізі иә. Ондай емессің. Сенімдімін оған. Бірақ қазір айтып отырғаның ол кішкене қорқынышты дүние емес пе? Мысалға, мен де қыз баласымын ғой, е? Менің де құрбыларым бар. Біз жаңағы құрбылар арасында бір-біріміздің жігітімізге қарау деген ол табу ғой кәдімгідей. Мүлде ол мүмкін емес дүние мысалға. Кәдімгідей мүмкін емес. Құрбымның жігітімен ары қарай қарым-қатынас құрып кете аламын деген. Жоқ, Камилхан, неше түрлі мысалдар бар ғой. Ол құрбымен болмай қалса, значит, басқа құрбымен отбасы, бақытты отбасы болып, мысалы, бала шағалы болып жатқанда, мысалы, семьялар қаншамада. Бұл жерде мерейлі деген қайда сонда? Достықтың мерейлі мынандай сұрақ қойып тұр. Достық маңызды ма, махаббат маңызды ма деген сияқты. Егер достық пен махаббаттың арасында болатын болса, мен тағы да айтып отырмын. Мен махаббатты таңдаймын, достықты емес деп тұрмын. Бірақ сенің де жүріп жатқан жігітіңді басқа бір құрбым деген біреу тартып алса, сен оған өкпеніш, ренішпен қарайсың ғой, дұрыс қой? Әрине. Енді неге қарайсың сен, біреудікін тартып алудан таянбайтын адамсың ғой. Енді ол мен өзімнің ойым ол. Мен білмеймін, өзім тоқыспай жатыр ғой кәдімгідей. Сен логика дейтін дүниені білесің ба негізі? Диана, қарашы, махаббат пен достықты таңдауға түсірген кезде, махаббат таңдаймын деген ол білесің ба, мынандай кездерде болады. Егер сенің жан-жарың немесе жігітің ана қызбен араласпа, маған ұнамайды ол құрбың деген кезде, мен махаббатты таңдадым, кешір, енді мен бұл қызбен дос бола алмаймын десең, жарайды, мейлі, оған түсіністікпен қарауға болады. Бірақ махаббат пен достықтың арасында мен махаббат таңдаймын деп құрбыңның жігітін алып қойған, өте қорқынышты нәрсе, Диана.
Еще Камила ханым. Махабат дейді ғой. Махабат деген олы бір кәдімгі сөзді, бір тартып алу нәрселерді махабат. Бірақ жылдар өте келе, бірнеше жылдан кейін, ол жігітпен мен сөйлесем, ол мен оның жігітін тартып алды демеймін ғой. Мүмкін онымен танысып сөйлесіп. Бірақ екеулерің араласасыңдар әлімге дейін, иә? Иә. Мә, ол өте былайынша қарап отырсаң. Жоқ, ол Диана уже ол жігітті жіберіп қойған. Жоқ, не сезімі жоқ. Бізде ата ара қатынас бітті, махаббат бітті. Енді құрбым бақытты болсын, енді не болды? Басқа тым жоқ қой жігіт әлемде, иә? Тым сол ғана қалып қойды ғой. Енді менің бұрынғы жігітім сол құрбымды ұнатып тұрса не істеймін? Сендерде біріншіден бағана тазалық деген дүние жоқ. Кәдімгі іштеріңді сырттарыңда осы тазалық деген дүниеге қарсы нәрсе. Онда тұрған ештеңе жоқ. Онда тұрған нәрсе көп. Мен сендерге айтайын. Біріншіден ол жігіт нормальный болса, бізде күйеуге шығу керек. Біз енді қарап жүрмейсің ғой айдалаға. Жоқ, мен осы жерде айта кетейінші. Мына жерде ситуацияны, жалпы ситуацияны айтып отырсыздар ғой. Менің өмірімде болған. Ал керек болса. Менің өмірімде болған. Менің жаңағы Алтай сөйлесіп салмақты кәдімгі сөйлескен адаммен менің сөйлесетін жан құрбым екеуі танысты и мен оны білем. Бірағында Құдайға шүкір әйтеуір құрбым достықты сыйлай біледі екен. Женская солидарность деп жатыр ғой. Бірақ мені сыйлағаннан барған жоқ. А ол сені сыйлағаннан таныспай қойды ма ары қарай, жоқ әлде жігіт ұнамай қалды ма тек? Менің көңілімге қараған. Нақты сенімсің бе оған? Иә, өз айтты. Мысалға қыздар мына жерде мысал келтіріп жатыр ғой. Енді қыздардың айтуы бойынша менің құрбымның 2 жыл бұрын танысып араласып кеткен жігітімен мен қазір қарым-қатынас құра аламын дейді. Ал егер мысалға сенің құрбыңның 5-6 жыл бұрын ажырасып кеткен күйеуі болса мысалға, ал сенің жасың өтіп бара жатса, саған күйеуге тию керек болса, сонда оның күйеуімен таныса аласыңдар ма деген сұрақ қатысушыларға және көрермендің де пікірі маған қызық болып отыр. YouTube арнасына жазыңыздар, біз жарнамадан кейін бұл сұрақтың жауабын қыздардан аламыз. Бітірсе бітті, сразу сендер жазып ол қызға хабарласып, сонда сендерде де болады ғой олдар арасында да. Тоқта, бізде дегенде тыңда, Диана, тыңда сөзінің соңына дейін, Диана. Себебі менің де достарымның арасында болған мысалға, достар отырысқа қыздарын алып келеді, әдемі қызды көреді да, сол кезде, мә, не деген әдемі қыз деп көзі түсіп, одан кейін ара қатынастарын біткенін күтеді, ара қатынасы біткеннен кейін уже жігіттер жаза бастайды. Қыздардың арасында да мынандай понятиямен не тола өмір сүресіңдер да, ұлдардың арасында да ондай балдар бар. Ерлан, сенде де сондай болған, өтірік соқпа. Сенде болмаған ондай. Вот сенде болған, сенде болған, сенде болған, досыңда енді ұрыспалдыңыздар ғой, мен сөйлеймін. Камила ханым, сен емес пе түсіп жүрген? Кім түсті енді? Я, сен Санияны алып кетіп, алып қайтып жүрген сен емес пе? Мен саған үміткер болып келген кезде қандай жағдай болды? Сен сол кезде ортада Нұрболаттың. Жоқ, сен Нұрболаттың сөйде көз жасына да қараған жоқсың ғой, сен отырдың ғой сол кезде Сәниямен. Я, мен барып алдым ал. Кесіп алсаң, кесіп алыңдар. Ал бетің тірсе қаның шықпай отырдың ғой. Жоқ, жоқ, ол тарапта сендер ғой әңгімеден былай тартып, былай тартып алып келген. Негізінде вообще сен мен сенен сұрадым ғой ол кезде Нұрболатқа ғашықсың ба дегенде мен бірінші әңгіме Нұрболат арқылы бастадым. Сен Нұрболаттың сезімі бар екенін прекрасно білдің ғой, Ерлан, Нұрболаттың сезімі бар екенін білдің. Сол кезде сен айтсаң болады ғой, стоп, менің досымның ұнатып жүрген қызы ғой, мен қоясаң. Жоқ, сен оны алып кетесің барып, машинаңа отырғызып алады екенсің. Айналайын, жоқ, ол жерде ондай алып кету үлкен тарапқа айналып кетеді деп ойламадым. Ол алып кеткен тақырыпта Диана да таңертең бізбен бірге барады. Жоқ, негізі былай ғой, мысалы Ерлан, Диана. Диана, тоқташ, жалпы сенің айтып отқан әңгімең, ұлдыңды арасына шығыпты Ерлан, мысалы өзіңнің көзқарасыңда. Не бопты, мысалы сен құрамыңа бір адамдар жинап атсың ба, сондай бір болмайтын бір әрекеттеріңе. Екеуі ұлдардікі де дұрыс емес, қыздардікі де дұрыс емес. Бұндай жағдай жалпы дұрыс емес, жынысқа бөлінетін дүние емес бұл. Жоқпын, сөйлердің алдында бірінші адам өзінің артын ойлау керек, өзінің арты таза ма. Өзі сондайды былық істерін істеп алды да, и маған келіп алып Гауһар екеумізге келіп осы әңгіме. Ал мен саған айтам, мысалы Диана сенікі дұрыс емес. Ал маған айтатының бар ма? Саған айтатын жоқ, себебі Ерлан істегеннен кейін Ерланның айтатын жөні емес. Бірақ сенікі дұрыс емес қой. Менікі дұрыс. Қызық енді қыздардың ұстанымдары осындай ыңғайсыз ұстаным болса да өздері біледі не дейміз енді. Тілек, сонымен сен Раисаға ұнап жүрсің дейді ғой Айсұлу. Маған ұнамайды, бірақ мен Айсұлуға айтатын біраз сөзім бар еді. Мен алдыңғы эфирде Айсұлуды өзім алып қалғанмын, өзім танысып көрейін деп, өзім ашып көрейін деп кішкене шайшып сырласқым келді, тағдырын естідім барлығын. Танығым келді. Иә, танығым келді.
барлық жақсы, барлық ұнады, бірақ мына бір жағдай ұнамады маған. Қыз баласының маған дауыс көтеріп сөйлегенше, ашылуын тарапынан. Енді осындағы, я кішкене білмеймін, енді осындағы қатысушы жігіттердің сендерге сұрақ ше, сендердің болашақ жарларың ше, сендерге сондай дауыс көтеріп сөйлегендерін қалайтын ба едіңдер? Қандай жағдайда болды ол? Сөйлесу барысында, жаңағы біз үйге қайтқан кезде, Айсылудың тарапынан кішкене қаттырақ сөйлегені бар да, кішкене мінез жағын көрсетті маған. Жоқ, себеп неде болды мысалы? Өзінен өзі отырып, ей, тілек деп саған атылмайды ғой, иә? Маған... Сен ренжіттің бе, жоқ? Жоқ, мен ренжіткен жоқпын. Жаңа барлығы сол Раисамен байланыс бар кезінде. Олай не? Раиса жазды деді ғой маған. Иә. Типа, жазды деген сол кезде, енді сол кезде білмеймін. Мен өзім даусым сондай ма, груви сөйленіп кеткен ғой, сол кезде алдыңғы эфирге шықпай тұрып ол. Мен сол кезде айттым, если менің груви сөйлегенім, или менің сөздерім ұнамай тұрса, таныстық тоқтатсын сал. Жарайды, мен оған көндім, жарайды дедім да. Айтқанмын ол әңгімені. Иә, бұл жерде мен сені, сөзін білейінші, бұл жерде мен сені жаман деп жатқан жоқпын. Сені сыйлаймын, құрметтеймін. Өз басым жалпы қыз балаларды жоғары орынға қоятын азаматтардың бірімін. Бәлкім темпераменті сондай шығар, бірақ мен оған көне алмайды екенмін дейсің. Иә, мен оған көне алмайды екенмін. Сонымен таныстықты тоқтату ниетімен келіп отқан сияқтысыздар ғой, екеуіңізде. Иә. Ешқандай реніш жоқ па, Айсұлу? Жоқ. Иә, енді тілек тарапынан, енді біз танитын тілек, ол негізі үміткерлеріне жақсы көңіл бөледі, кездесуге шақырады. Өзі сондай сыпайы жігіт, сізге бір дөрекілік көрсеткені жоқ қой, ең бастысы. Жоқ. Ренжулі емессіз ғой тілекке? Жоқ. Жарайды, көп рахмет онда сізге келгеніңізге, Айсұлу, бақытты болыңыз. Шығарып салу ғой тілек.